Исен Мисыз Турудан Тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Яғылық тармағында шәшердің нендей сұраулары бар? Өзімнің сұрауға жауапын ешеттім. Қазандағы ТЭЦ 2-де бүгін Язрахман болып қайтты. Яшел Үзен районында билетсіз ерушілер арқасында тоқталышының ябарға мүмкіннәр. Билетов приобретается в кассе и в том числе в поезде приблизительно 70-80. Яшел Үзен районынан Руслан Сундинов. Менделеевск районы Әтес ауылында су проблемасы бар еді. Мұнан да оға тігіштен доға, мұнан жобалар тігінде оға, тігінен жобалар мұнда оға. Ол оңай яққа қалитілі. Қазір ауылда су бар, башны құдылар. Ауылының яңа су башны сиянынан Илшат Аюпов. Юққа шығып барушы татар тұқымлы отларын ұршыта башлайлар. Казанский тұқымлы от заводы нинди өзгәрішілер кешірі. Айгүл Бәдірдинова көріп қайтты. Қазаның екінші ТЭЦ шәһәр үшін мөһим болып қала башқаланы жылылық білән тәмин етуші ұйышманың келешекке бұрышлары һәм эшләү шартлары хақында бүгін эшчеләр белән очрашу барышында Рөстәм Миңнеханов билгеләп үтте. Монда эшләүчеләрнең күбесе Салават күпере микрорайонында яши. Аларны юллар мәсьәләсе борчый, балалар бакчалары кирәк. Эшче яшьләрнең үз гөзере бар, стратегик объектның үсеше һәм хезмәткәрләрнең социаль яклау мәсьәләләре турында Нияз Рахман. 83 жылдық тарихы болған екінші тез башқаланы жылылық білен тәбін етуші төп предприятиялардың бірісі шоңада яңарышылар шауқымында еші. Мұнда модернизация ұзған яңа цехлар барлыққа келген әбу есе, үш қуатын артырған 2014 жылда яңа энергоблок сафқа кіртілі. Бұл есе энергетик күшіне 2 тапқырға аяғылық нықын 1 тапқырға артырға мүмкінлік бірі. Бүгін тәсілікі қызметкерлері білен президент оралашты, сұрауларыны турыдан тура өзіне юлладылар. Қазіргі еш әпей әнелер алдында шундай проблема барлыққа килә. Резеда Файзуллина бүгін балалар бақшаларында еш ярымлық сабыйлар үшін орыннар йоқ. Шул мәселені нешек хәл ету мүмкінлігі білен қызықсына. Президент Российской Федерации объявил новую программу по ясли-садам. Эта программа будет реализована у нас тоже. Вот мы будем с федерального бюджета по 500 миллионов 2 года получать и свои деньги вкладывать. Президент жауабына Резеда Файзуллина қанағат. Өзімнің сұрауға жауабын ешеттім. Келешекте балаларға бала бақшаларында орынларын берешек. Қызметкерлерінің көбісі Салават көпірінде яши, олардың жол һәм транспорт мәселесі бұрышы. Жауапны оларға Қазан мэрі берді. Будут ли какие-то решения по строительству дороги или метро в Салават көпірі? Мы делаем разворотные петли на Горьковшем шоссе. Горький шоссесінде транспорт бөжірасы болдыру бүкілеріні кеметешек. Әттәйтс орамын кеңейтірге есеп, аннан үстеме 8 тоқталышы болған яңа автобустар жіберешек біз. Салават көпірінде логистика мәселесінің халителігі ТСХ үшке еруіне жіңілейтешек. Салават көпірі получил... Әлбәтті, Салават көпірінен яқшы транспорт юлы болсын едейінде. Бұл бітмес әләшіннан да көплеріні біршей. Үші ешлерінің өз сұрауы Орскил чемпионатында ешіклеуі болу арқасында онда легі алмаушылар бар. Предложение организовать свой республиканский чемпионат рабочих профессий среди молодых специалистов. Организовать республиканский чемпионат. Там все возможности есть, никаких сложностей нет. Я думаю, мы готовы это сделать. Бой тарихлы олдынғы қорашлық хам заманшы технологияларыны доймері үште қолданылышқа кіртіп барушы. ТСИКі олға табада бару тек юғары мақсатлар қойырға тиішті президент. Энергетика хам жылық білен тәмейді үші үшмада башқаша болады алмай. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа каналы. Инженерлік үнерлерін сойлаған ешлерге Татарстан ердем көрсетірге әзір вакуум маш зауды шәнлігі білен тонышқан вақыттар Рөстәм Миңнеханов шулайды білдірді. Предприятие Россия һәм бәйсіз дәулетлер бірлігінде вакуум жиһазлары жетештіруші ең зур объектларының бірсі. Президентқа 75 жылық тарих музейін көрсеттілер, ішлеп келуші цехлар шулай қошыларға тиешлілері білен де тоныштырдылар. Республика башлығы предприятиенің оңышлы өсіші үшін бүтін мүмкінліклер бар деп белгілеп өтті. Вакуум машы экспортқа да актив ішлей, өз лабораториясы ашушылары хисабына. Рөстәм Миңнеханов ішшілер білен оралашып, олардың тәқдимлерін тыңлады. Есть такое предложение. Ел инженеры деген республика премиясын болдырсақ, инженерлі хүнерлерін популярлаштыруда бір адым ясар едік. Я сам имею тоже инженерное образование, и оно очень помогает в жизни там ориентироваться в тех или иных вопросах. Поэтому престиж вот, инженера и вот эта форма, которую вы предлагаете, она очень будет кстати. На самом деле, на хорошем уровне ежегодно надо проводить вот этот конкурс, значит, чтобы
больше наших молодых людей стремились стать инженерами, а не менеджерами. У нас менеджеров много, вот, работы только не было. Куяннар ойына 80 мың сум зыян сала, сүз урман жәнлекләре турында түгел, намуссыз пассажирлар хакында. Олар аркасында Яшел Үзән районындагы 755-нче тимер юл станциясе ябылу алдында. Анын күн сайын 200-гә якын кешелек тричкада түләмичә йөри. Җәйгешәрдә билетсез пассажирлар тагын да арта. Әлеге тукталышта бүген кондукторлар белән бергә Руслан Хисендинов та эшләде. Иртәнге сәгать 7 түбән Карамалыдагы әлеге тукталышка пассажирлар нәкъ шушы вакытта аеруча күп җыела башлый. 755 километрдан соң Идел тукталышы аның янәшәсендә зур сәнәгать предприятиеләре урнашкан. Халык шунда эшкә йөри. Бер тукталыш өчен билет бәясе 22 сум. Әмма аны һәр 8-нче кеше генә ала. Бүген әллә контролерлар күп булганга, әллә безнең камерадан куркып, халык билетка чиратка басты. Спасибо. Әмма күн сайын бер участокта берничә контролер эшли алмый, шунлыктан халык оста файдалана да инде. Электричкага кашапса билетсыз керәләр. Күбесенә бер генә тукталыш барасы. Аның өчен түләүне кирәк тапмаган. Куян пассажирлар, контролерлар кулына эләкмичә җиңел генә төшеп кала. Средний пассажиропоток по данному остановочному пункту составляет 200. Әлеге тукталыш безнең баш бәләсе. Бирдә көн сайын 200-250 кеше утырып китә. Шуларның нибары 70-80 генә билет сатып ала. Бирдә ай сайын билетсыз йөрүчеләр аркасында 80 мең сум акча югалталар, ә бу елына якынча 1 миллион сум дигән сүз. 2014 елда әлеге тукталышны япканнар, әмма күп санлы зарданулардан соң кире ашалар. Цена, значит, у нас айлык билет толмыйлар бит, алай арзанғарак чыгар иде. Бер тукталыш үткән өчен эшкә йөрүчеләр айына 924 сум төлей, проездной исә 600 сум тирәсе. Пассажирлар түләмеше йөрүне дәвам итсә, 755-нче тукталышны кабат ябарга мөмкиннәр. Бу очракта билет сатып алучы намуслы гражданнар да зыян күрәчәк. Яшел Үзән районыннан Руслан Хисендинов, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Халкы 20 меңнән артып киткән тимер юлчылар бистәсе Юдинаны зур үзгәрешләр көтә. Быел бистәнең 100 еллык юбилее 30 августта бәйрәм итәчәкләр. Биредә 60 йортның алдын һәм түбәләрен яңартырга кирәк. Аларның кайберләрендә эш быел башкарылачак. 24 урамны да бу җәйдә ремонтларга җыйналар. Бүген Юдинада яшәүчеләр белән президент Рөстәм Миңнеханов очрашты. Президент бистәне республиканың тимер юл башкаласы дип атады. Монда хәзер 9 балалар бакчасын ремонтларга кирәк. 28 авария хәлендәге йорт проблемасын хәл итәсе бар. Халык спорт объектлары төзүне ял итү урын уңайлы итүне сорый. Президент монда ясалма бузылыш угалак булачагын раслады. 90-нчы еллардан бирле ремонт күрмәгән мәдәният йортында быел төзекләндерергә планлаштыралар. Рөстәм Миңнехановның Горький тимер юл җитәкчелегенә дә дәгъвасы бар. Алар карамагындагы социаль объектлар шәһәргә тәкъдим ителмичә чит кулларга сатыла. Вот музей, да? Отличный музей, но он очень такой, пока примитив. Готовы этот дом пионеров обратно выкупить, чтобы его привести в порядок, и чтобы туда дети ходили. Здесь же живут дети железнодорожников, совершенно неправильно. Хотим, чтобы построили спортивный... Спорт комплекслары кирәк, балалар гына түгел, үзебездә шөгыльләнү өчен. Әлеге андый объектлар юк. Благоустройство дворов. Ишек алларын төзекләндерсеннәр иде, үзәк урамнар, ондагы ишек аллары ярыйсы әле. Ә менә бистәнең элегерәк төзелгән өлешендә бик ташыр. Хәрейгә Шишмә суы, Менделеевск районы Әтәс авылында яңа су башнысы куйдылар. Безнең тапшыруда сюжет эфирга чыкканнан соң. Бер ай элек әтәселәр безгә шалтыратып ярдәм сораган иде. Өйләргә киләсе су урамга агып ята диделәр. Әлеге авылга барган хәбәрчебез Илшат Аюпов су башнысының урамда аунап ятуын, ә халыкның суга тилмерүен күрде. Хәзер ниләр үзгәргән, бүген кабат күреп кайтты. Моннан да ага тигештән дә ага, моннан җабалар тигендә ага, тигеннән җабалар монда ага. Әлеге кадрлар моннан бер ай чамасы элек төшерелгән. Әтәс авылында су башнесы сафтан чыкканнан соң урам уртасында күлдәүекләр хасыл булган иде. Җирле хакимият ул вакытта җитешсезлекне тиз арада бетерергә вәгъдә итте. Алар сүзләрендә торган. Безнең проблемабыз чишелде, телевидениегә да рәхмәт ясын, постоянно килеп торасыз, рәхмәт ясын үзегезгә. Менә суыбыз бар, хәзер Аллага шөкер, рәхмәт ясын. Хәзер авылда су бар, башны куйдылар. Менә район башлыгына, райисполком җитәкчеләренә инде аннан соң Кесе авыл советы җирлеге башлыгына чын күңелдән авылдашлар исеменнән рәхмәт әйтәсе килә. Әтәс авылының ауган су башны сурына инде яңа сытыра. Ул 15 куб су сыдыра. Аны ясату һәм урнаштыру 450 мең сумга төшкән. 1966 елгы башны ауганнан соң авылга килә торган суны насосқа турыга ялгыйлар. Басым көчле булганлыктан ул турбаларны тишә башлый. Шушы Әтәс авылында су буенча проблемалар бар ди. Турбалар тишек, су башчысы юк ди. Февраль аенда яңа су башчысын алып куйдык, тишелгән турбаларны ремонтладык.
Ауыл жерлігі ұзған ел 1 миллион сум көлемінде грант отқан бола. Шоның 450 мін сумын башыне қойдыруға тұталар. Ағымдағы елді су білен тәйменту программысында қотнашырға документлар топшырғанлар. Аның ақшасына ауылдағы тұрбаларын алыштырға ойлылар. Менделеевск районнан Ильша Таюпов, Альберт Шафиғулин, Йоңағасыр каналы. Беларусьтің сүт продуктлары Россияға кіртілешек, Россельхознадзор кері ойлаған. Естеріңізге түсіреміз, ел басында шеттен зор көлемде құры сүт кіртілу себепле елде сүтінің қожалықтардан жүйе бәйесі кесек түшті. Ол негізде Беларусьтен кіртіле. Рустам Миңнеханов бұл проблеманы Россия премьер-министрі Дмитрий Медведевқа жеткірген еді. Нәтижеде Россельхознадзор 26 февральден Беларусьтен сүт продуктлары кіртілмеешек деген қорар шығара. Сығынан шектеуін 15 мартқа көшірділер. Қазір бұл қорар бүтінлей кері қоғылы. Беларусь предприятиелерін бұрынғы күзетіп кіне шығашақлар. Россия жетіштірушілері оптыра. Нәрсе көтерге, бұл сұрауыны біз Дума депутаты Ойрат Хайруллинға юладық. Халбик Котлаулы Ойрыша Татарстан үшін республика әлегіліктен сүт жетіштіруші түбек болып танылы. Бұлайда кірімі аз болған хұжалықлар қазір бүтінлей бүлгіні көпшешек. Россельхознадзор бұл қорары білен профессионал болмаған адам ясады. Дәулет советының шираттағы сессиясы 22 мартта ұзашығанда депутатлар 25 сұрау қарайшық. Утырышының күн тәртебін бүгін парламенттің президиум жиылышында расладылар. Түп мәселе республика хүкіметінің еллық үшенлігі тұрында қисап. Шылай оқ Татарстанның бала хықуқлары бойынша вәкәлетлі вәкеліні тыңлайшықлар. Шылай оқ депутатлар граждандарының жәмғиеттегі тәртіпін сақлауда хәм шәһәрләр түзіліші үшенлігінде қатнашуы тұрында қанун проектларын қарайшық. Начали реализовывать тот проект, который вы активно поддержали, пишем закону вместе. А я обращаю внимание всех членов президиума на то, что мы через эту задачу хотим привлечь как можно больше людей к поиску неотрегулированных законодательством в Республике Татарстан общественных направлений экономики, социальных вопросов, беспокоящих людей моментов, которые появляются в жизни. Тұмыштан берілген сәлетті тұрышлық та жетерлік оларда сәхнеде балқиымы, түзеймі, тірлік қорымы, нефт табайы екі фәнни ошыш ясыймы олар өз қызметлерінде ең яқшылар. 28 ир атқам 18 қотын қыз бүгін Кремльде президент Рустам Миңнеханов қолынан Россия хәм Татарстанның дәулет бөлеклерін алдылар. Орден медальлерге лайық болу үшін неше үшлерге керекілігін Гүлнәс Сәйфеддинова білә. Матур залда көркем кішілеріні қабыл етелер 46 дәулет бөлігі өз иелерін күте. Қызмет юлыннан нықлы адым білен барсаларда бүгін дұлқынланалар. Президент аларыны сәлемлеп зор хүрметін білдірді. Бірден болғанда біз барлық ауырлықларыны да жеңіп шығырға болдырабыз. Каждый из вас нес весомый вклад в успешное развитие республики. Хочу выразить вам слова искренней признательности за патриотизм, преданность делу и высокие профессиональные достижения. Бірінші бүлекленуші академик профессор фәннер докторы Кев Салихов ватан алдындағы қозанышлары үшін 3-ші дәреже орден қалайық. 81 яшында ол әлі яңа ашышлар білен яна құрылыққа қаршы проектін тұрмышқа шырмақшы. Үш менім үшін ол бәхет, үш менім үшін қуаныш, үш менім үшін ол менім үшін даруда. Завойский есіміндегі институтның фәнни жетекшісі есімі дүнияға танылған білгіш магнит резонансын үйренушігіне түгіл оның турында қуалық ара журналға да негіз салушы. Кішкенеден бәрәңгі буразналарын ялт иттіріге яратқан малай, ялт иткен қызмет биографиясына ерішу үшін тырышлық керекілігін ассызықлай. Ял итсем арымды, фәнге нешік келуін еске түшіре. Қилдім Қазанға, ғариза жазып отырам. Біздің мектепіне ілігірек көтерген бір қыз Венера Салихов, сен мұнда нәрсе істейсің дейді. Әйтем, мен ғариза жазамын, университетке кірмекші болам. Нендей факультет? Математик. Малайлар барса да физикаға барады. Мен қарап тұра қарадым да айтам, шулай ма? Әйе, шулай. Математиканы шығарып ташладым физикаға. Міне шулай үшіраклы рәуіште, әмі өз орынын таба. Зүфер Харисовның есе сәләті кішкінеден ашыла. Бүгін аңа Россияның от қазанған артисті есімі берілді. Театрда 1981 жылдан һәр роліне беріліп ойнауы біләңгіне түгіл, ескеткіш матур тембрлі тауыш біләнді әсірі тәуіл тамашашыны. Бір қатлы ғашы, қиянатшы, алдақшы, қохарман батыр дауыл, мінгілеген тамашаш алдында шығыш ясаған, езіліп образ алыштырған кіші де мұндай күніне дұлқынлана екен.
Миндан индидр ғурурлық исе республикам үшін, театрам үшін. Рустам Нурғалиевич, тілеклер, матур тілеклер айтып тапшырғастын. Икілетті тантаналы болды, икілетті қадырлы. Журналисту, общественному деятелю Газариевой Розе Киямовне. Матбуғат қызметкері ұқтушы, түзуші, химик, иқтисадшы табып, олар түрлі хүнәриелері хәрбірсі өз орынында. Сәйір салдым, мұна қазір 10 келінде шешкілер қарайды. Ауыл жерін жараттық, ауыл қызметті бізге ауық түгіл, Аллаға шүкір. Бүләкленушілерінің жауап рәхмет сөзі бар. Башқа регионға шығыға тұры келді. Ондағы үш орынлары яшау шартларын көріп қайтқаннан соң, мен яңадан да тағын бір қат өзіміздің Татарстанда яшауымыз білен, ішлеуіміз білен шексіз бақытты болғаныма тағын бір қат инанып, қуанып, ғұрланып қайттым. Бұл бүлек оларның қызмет жолында шағылдыра, олға таба яңа өрлерге әтергіш болып татыра. 9-ы Россия, 37-сі Татарстан дәулет бүләкләріне лайық ватан алдындағы қазанышлар һәм фидақар хезмәте өчен орден-медальләр алып, алар Татарстанның төрле шәһәр районнарына таралдылар. Кайсы төзелешкә, кайсы заводка, кайсы терлекләр яна, кайсы халыкны дәваларга үз хезмәт юлын дәвам итәргә. Гөлнәс Сәйфетдинова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Эш қозаның изғаны шеркәуі түзілішінде де тұқтап тұрмай, қазір бинаның диварлары көтерілген, гүмбәзләрі қойла, іште ісі тізіклендіру бара. Күн жылыту білен тұшқы ішлерге күшерге жиналар. Бұйыл республиканың православия дені тарафдарлары тағын енді проекаттар білен еші. Бұ қақты алға таба. Қазан изгана шіркеуін түзікләндіру үшілері тұнып тұрмай, мұнда мақсус техника бір түркім үшілер борсыда қызметті. Шіркеуінің әлі көптен түгілгінен ебары рәсімігіне еді, бүгін бинаның диварлары толысынша тұрғызылған, олда түзікләндіруінің яңа этабы. Монтаж монолит үшілері енді тәмәм, қазараларыны анализға тапшырашақ біз. Іште ісі ұт кіртілі вентиляция системасы ясала, енді күннер жылыну білен диварларыны түзікләндіруге кірішешек біз. Православие дини вакилләре туристлар өчен завка басучы бу бина аларның яраткан урыннарына әверелергә тиеш. Я специально отслеживаю, где ведется строительство соборов, так как у нас. Так да не так. Начинают да долго тянут. Посмотрю на качество. Нет такого качества, как у нас. И это вновь и вновь свидетельство, что в Татарстане все умеют делать. Түзіліш мәшәкәтләре булса да, Феофан Отақай сәяси тұрмыш вақиғаларын иғтибарсыз қалдырырға тырышмаса, оларға барашағы турында хабар итте. Я пойду голосовать. За кого? За Россию. За какую Россию? За крепкую и сильную. Россию, которую бы уважали, с которой бы считались. Қазан изгана шіркеуін совқа бастыру үшләрі әлі олға таба дауам ете. Өз ішіклерін ұлқайшан ашар, әліге түгел білгілі түгел. Шулай да бұ ел ақырына қадар мұнда бірінші дұғаларыны қылырға мүмкін болашақ деп шаналар. Нияз Рахман, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Бүгін елі легендар холықшан актер Олег Табаков білен қошлашты. Ол театрда, кинода, радио, телевидениеде барлығы 200-ліп рөл ойнаған. 18 яшында Чехов есіміндегі Мәскеу сәнғат театрын жетеклей. Қазан білен Табаковның мүнәсәбәтләрі айрушы жылы бола. Башқалаға ол қабат-қабат қойта Татарстан актерлары білен оның елі еш қына гастролерді кесешкен. Бүгін алар актер турында истерліклері білен ортақлашты. Я очень-очень-очень тебя всю жизнь твою любила и буду любить. Истеліклер, рәхмәт сөзләре. Олег Табаков белән хушлашырға килүчеләр шиксез. Араларында президент Владимир Путин да бар. Ул чәчәкләрен салды, ғаиләсенең тирән қойғысын уртаклаша. Театрның йөзек қошы, СССР-ның халық артисты, қоты аурудан соң 82 яшендә вафат була. Это молодые студенты 17. Қазанға Олег Табаков 2 тапқыр килә. Біріншісі әлі малай келеш, теплоход білен ұзып барышлай. 2010 жылда Қазан тамашашысы янына гастроллер білен. Ол шақта қотыны білен Качалов есіміндегі театрда спектакль қорай. Артистлар білен оралаша, Качалов қабіріне шешеклер қоя. Это явление, которое бывает редкое. Ол танылған артист болудан тыш театрда ең ұстай ұштырушы да еді. Бұл сирак үшірі тұрған хал Табаков ұлы шахыз. При встрече это просто тебя вот сносит этим обаянием. Оның білен ұшырашқаш сүйкімлілігінен үріп кетесің. Мен әлі оның юқлығына шана да алмайым. Оңарда шондай көп күш, көәт, энергия еді. Я не знаю. Я старался не смотреть ему в глаза. Я даже отворачивался. Почему? Москва слезам не верит. 17 мгновений весны, 12 стульев, Д'Артаньян и 3 мушкетера. Табаков юзлеген роль уйны. Камал театра артисты Равиль Шарафиев оның шәкірті болған. Ул заманда яшлер килеп, ана Ефремов фикірдәшләре білән театр ашу, ул бик зур вақиға еді. Почему посторонний на территории?
Не слышал? Узганил на меня сахнетен курдым. Алтын битлик премиясы тапшырганда. Ул инде ауырданрак иерсе де, аның зихене чиста һәм әле ул камил акыллы кеше һәм ул бәлки без яшьләрдән дә яшьрәк иде әле аның акылы белән. А я все чаще замечаю, что меня как будто кто-то. Бала шактан таныш тавыш, аның образларында берничә буын тәрбияләнә. Кабатланмас артист инде шундый хатын-кызлар рольләрендә бик матур уйный иде инде. Яш вакыттагы рольләрдә бик әйбәт инде. Шой, шоды, һәр вакыт шоды. Олег Табаковның китүе ул бер чорның китүе. Ул чор театрының үскән чагы, яңа туган театрлар иде ул заманда. 18 ел буена ул Чехов исемендәге сәнгать театрын җитәкли. Күп кенә театр әһелләренең остасы, кайгыртучан әти, зур гаилә башлыгы була. Актерның 4 баласы бар. И зрители стали меня баловать. То есть я выходил на сцену, еще ничего не начинал говорить. Президентлікке кандидатларының штабларында әзірліктің сұңғы этабы бара, қойбірлерінде агитация тәмамланған, дебатлардағына қатнашалар. Кімнің бүгін не білен шұғылдануы турында мәғлүмәтін Ләйсән Сабирова тоқлады. Владимир Путиннің Татарстандағы сайлау алды штабында волонтерлар білен Россияның бәйсіз профсоюзлар ұйымасы рәйісі Михаил Шмаков ұшырашты. Қызмет мінәсәбәтләре жәмгыят үсішінде іштимағы ұйымаларының орыны турында сөйләштіләр. Сайлауға бару һәр кімнің гражданлық бұрышы, әгәр ул ұшырақта битарафлық көрсәтә икән, демәк кімнеңдер нинди бұрышларын үтәүне дә тәләп итә алмай. Здорово то, что такие люди приезжают. Штабқа мондай кешеләр килеүе һәм әлеге ұшырашуларда яшьләр катнашуы мөһим, чөнки алар тәҗрибәне өйрәнә, үзенә файдалы мәгълүмат ала. Владимир Жириновский тарафдарлары бу компаниядә планлаштырган эшләрне тегәлләгән. Бүген беренче нәтиҗәне чыгаралар. Бөтен эшләребезне бетердек инде. Мин була әйтәсем килә. Менә исхадә менә безнең теге финансовлар базалар, кешеләр дип. Шуның өчен инде эшләдек, ясадык. Сергей Бабурин штабында да пландагы эшләр тегәлләнү алдында. Агитация материаллары таратып беткән, дебатлар бара. В общем-то, ожидаемый. Все спокойно. Григорий Явлинский штабында күзәтүчеләр командасын туплыйлар һәм аларны укыталар. В этот раз был достаточно большой тираж агитационных. Бу ел агитация материалларының тиражы шактый зур иде. Волонтерлар эшләде, алар агитация продукциясын таратты. Павел Грудининың ышанычлы затлары дебатларда катнашуын дәвам итә. Нет такого опыта. Дебатлар вақтында барлық тілеген сөздеріні әйтіп бітіріп болмай, чөнки ондай тәжірибе юқ әлігі, уақыт жетмей, диалог юқ. Президентлікке кандидат Максим Сурайкин, Борис Титов, Ксения Собчак штабларында сайлау алды кампаниясы эшләрен тегәлләп киләләр. Ләйсән Сабирова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Сыр каналы. Тоғын ике көннән Россия президентын сайлыйбыз. Қазанылар бұл оқиғаға қарашы нинди үзләрінен сұраштық. Обязательно барабыз. Ничен деп әле алда яшызы барабыз. Жинабыз. Ничек бармыйсың инде выборға? Біздің ел үшін тырышабыз. Ие барға жинам, чөнки инде президент болу біздің бүтін нәрсені хәл итә. Тормышыбыз өзгәрәчәк барып инде президент болудан. Сайлауға баруын барабыз инде, барға керек булгач. Мәсәлән, мин бармаста идем. Балаларға тынычлык булсын, дөньяда тынычлык булсын. Шуның өчен барабыз, инде нәрсә өчен барабыз. Аллаға шөкер, безнең һәр пенсия бар, безгә җитә менә балалар өчен. 18 март көнне һичшиксез сайлауларга барабыз. Чөнки бу безнең киләчәк. Һичшиксез үземнең тавышны бирергә кирәк дип уйлыйм. Юкка чыгып баручы татар тыкымлы атларны Питрәчтә үрчетә башлаячаклар. Бу турыда Званка авылында урнашкан Казанский тыкымлы ат заводы директоры хәбәр итте. Монда хәзер яңарту эшләре бара, заводны яңа проектларга әзерлиләр. Әйтик, кымыз җитештерү күләмен 300 литрга җиткергәннәр. Ат фермасындагы үзгәрешләр турында алдагы репортажда. Менә шушылай кір тавыш белән каршы алдылар безне биредә. Улаклары да яңа, утарлары да чиста. Жылы сулышлары хәтта камера пыяласын парландыра. Солысы да шунда ашлык сатып алынмай, 1200 гектар җирләрендә үзләре чәчеп үстерәләр, өстәмә витаминнар да кушалар. Һәр көнне азык белән 5 күкәй бирәбез. Менә алар. Аны кибеттән сатып алабыз. Бу аппарат бар, әйбезне яхшырса. Хәзер фермада 100 баш һәм аларның яртысыннан күбрәге буаз. Ә димәк инде бу ел биредә 60лап тай йөгереп йөрәячәк. Монда эшләүчеләр аларны шикәр белән сыйлый. Шулай итеп аларның сөтләре дә баллы була диләр.
Сүтіне ойырым цехта мақсус атлар үшін сатып алынған техника ердемінде сауалар күніне 4 тапқыр. Белені сүтлері күлеміз үшін кешке түнде сағат 12-де ойрамыз. Ертебіленгі сағат 7-ге қадар аланы сүтлері жиыла. Жиылған сүттен күніне 300 литр қымыз ясыйлар әлі ұзған елгіна бина шушынды халда болса, қазір мұнда мақсус лабораториялы цех үшілі. Здесь у нас происходит заквашник кумыса. 600 лап кумыс шишесі жерлі кибетлерге агропаркларға кете. Хазір планда бош санын орттырып тукымлы отлар өршету. Порядка 100-150 баш тукымлы от оларға жиынабыз. Хазір әлігі түріні тұрғызу бойынша программа алып барыла. Изгі іште ердемді болам. Татарстанда тукымлы отлар өршетушілерге ауыл хужалығы министрлігінен дотациялар қоралған. Айгүл Бәдірдинова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағат көшінде яңалықлар еді, қысқа уақытлы рекламадан соң сіздің хауа тұрыштырына мәлімет кетті. Әмесізімле сау болашам, есен емін ешегіз. Свое будущее я выбрал в 7 лет, когда начал заниматься футболом. Но будущее своей страны мы формируем, участвуя в выборах. Поэтому для меня это важное мероприятие. Сейчас или дороже? В марте купите автомобили Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Только в марте в автоцентрах «Луидор» скидки на автомобили «ГАЗ» до 325 тысяч рублей. Звоните 8-800-2002-402. Предложение не является публичной офертой. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Спеши! В марте бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка Казань». Звони 4-5-3-7. Сенсация! Спешите видеть! 16 марта открытие Казанского цирка. Зажигательной цирковой программой «Фиеста». В «Канавто» каждый новый клиент сервиса получает сертификат на 10 тысяч рублей. До 31 марта приезжай, получай сертификат и оплачивай им сервисное обслуживание своего авто. Подробнее по телефону 230-30-30. А ты готов сделать свой выбор? Я уже выбрал. «Шкода». Только в марте у официального дилера «Шкода» «Транстехсервис» «Октавия» за 847 тысяч рублей, «Рапид» за 629 тысяч рублей, на Даурской 18 и на проспекте Победы 194. tds.ru. «Татаркино», Ассамблея народов и Министерство культуры Татарстана представляют впервые в Казани международный фестиваль тюркского кино. 7 стран мира. Лучшие достижения тюркского кинематографа. Известные режиссеры и продюсеры. С 21 по 25 марта. Приходи, смотри, обсуждай. Фильмы о самом главном в кинотеатре «Мир». Творческие встречи в Доме дружбы народов. Подробности на татаркино.ру. Для детей старше 16 лет. Ликвидация склада. Автомобили УАЗ «Профи» от 650 тысяч рублей. УАЗ «Авто». Главное театральное событие года – «Тантана-2018». Церемония вручения актерских премий Республики Татарстан. 27 марта. В Международный день театра на Камаловской сцене грандиозная театральная феерия для зрителей старше 6 лет. Данияр Сабиров. 16 мыслим. 17-18 октаныш. 19 ознахай. 23 шаллы. 21 тубен камы. 22 минделе. Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. 6 март Оренбург. 11 Самара. 12 Тольятти. 15 Кузнецк. 16 Пенза. 17 Саратов. 31 март Ульян. 1 апрель Қазан. Тұрмыш мүні ел, еске алырлық қатирелерін болмаса, достлар біле жиналашып, жырлап, бейіп алмасан. 26 апрел Бұлғар радиосы сізіне пирамиды көңіл ашу зәгінде Үткәннәр сағындыра концертінде күтіп қала. 6+. Сәңгісіз құрметлі телевизор қараушылар. Эфирді қауат рыша. Татарстанда біраз ғына жылды, ләкін қор кетілі. Қауат рышы тұрында біраз сұңырақ, әлігі сізінің иқтибарға қойдала мәқілмәд. Қауат рышының иғынашысы жиылымалы жиға жетіштіруші Данил Майстер компаниясы. Сифатлы хәм орзан ош білмәсі тілейсіз мә? Данил Майстер мұлышынға ошырыр. Мортайында 20% тошынама білән зәкәс берерге ошығыз. Данил Майстер. Қозан Бастани ұрамы 23-ші үрд. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәғлүмәті бойынша, күн якын шығышта бүгілмә болы ұснақайда болытлы хәм қорлы. Температура 4 градус ұлық. Түн якын шығышта түбән кама ұқтаны шыла бұғада қор кітілі. 3 градус ұлық. Түн яқта Минзелі, Әгірже Менделеевскеда қор бұл ұқтымал. Температура 2 градус ұлық. Түн якын батышта орша, Көкмара балташта шулай қорлы. 3 градусқа қадар солқын болашақ.
Күнеокы батышта бұл ғауыр бойышу пірәледі қорлы, лекен біраз жыларақ, температура 1 градус. Үзекті, шестай нұрлы тоқсубайда синопсиклар қор уақдайды, температура 3 градус суық. Олды өкінерді біраз ғына суыта, жыларақ кенегіз. Бұшқыламыз қозанда 0 градустан 2 градусқа қадар суық көтілі. Шулай қорлы, күнеоқтан күшілі жел. Атмосфера басымедрі күміш бағынасының 748 мм шкілейді. Оның шоғыштырма шадымылығы 87%. Магнит бұраны күтілі, сірметлі өгізге ықтыбарлы болығыз. Әлігі сағат кәміне шулар, сізіні қауатырышы білен Альбина Шығап ұтаныштырды. Олда өкінігі соңышылық әмнәтижәлі өтсін, сау болығыз.